Кентау қаласына қарасты Жүйнек ауылдық округінде аскөк, салат жапырағы, сарымсақ және селдерей сынды тағамға қажетті әрі дәруменге бай өсімдіктерді өсіретін жылыжай орналасқан. Басқа бақша өнімдеріне қарағанда ерекше күтімді талап ететін бұл өсімдіктер суыққа төзімді болып келеді екен. 2009 жылы қызанақ пен қияр сынды көкөністер егумен айналысқан шаруа одан соң осы іске көшкен. Қызанақ пен қиярға қарағанда бұл өсімдіктер жоғары температураны қажет етпейді, және тыңайтуды да талап етпейтін көрінеді. Жылыжайдан жылына 2 рет өнім алынады. Алынған өнімді Түркістан қаласындағы Яссы базарына өткізеді. Кәсіпті мемлекет қолдауымен бастаған шаруа бүгінде отбасылық шаруашылыққа айналдырған. Енді бұл теплица 2009 жылдан бер әйтеуір істеп келатырмыз. Қолдан келгенше өнімдер болғанда основана зелен болғанда көк нелер. Укроп, петрушка, селдрей, салат нелес, көк пияз. Это сол көк ненің барлық түрі бар. Бірден осы 10 сотықтан бастадыңыз ба? Я осы 10 сотықтан бастағанбыз. Бастапқыдан бастап, осы салатқа қажетті көкөністер дегеніңіз бе, әлде басқа қияр қызанақтан бастадыңыз? Бастапқысы қияр қызанақтар нелер болған. Қызанақ қияр болған. Одан кейін уже мына зелен көк неге өттік қой, көкөніске өттік. Аға, құпия болмаса айтыңызшы, бір жылда осы теплицадан бір жылда қанша өнім табыс таптыңыз? Енді бір жылда табыс жоқ шамамен айтыңызшы, қанша табыс? Әр түрлі ғой, база несіне қарай, сенасына қарай. Бір өнімнен жалпы, бір өнімнен. Бір өнімнен 1 миллионға дейін барады ғой. 1 миллион. Бір істегенде. Қысы жазы егесіз ғой, ә? Сол екі мезгіл, екі рет егіледі ғой бір жылда. Екі рет өнім аласыз. Мына қазір енді қайттан бастап отырмыз қысқыға. Негізі қай жаққа өткізесіз? Өзіміздің мынау Түркістанда Яссы базар оптовый рынок деген сол жерге барып, күндегісі күнде барады, свежий. Мемлекеттің көмегімен бастадыңыз ба, өз ақшаңызға? Иә, мемлекет көмек болғанда әйтеуір субсидия бөлді оны көмек.